осы уақытқа дейін мың бір алған биші деген тіркесті естіген боласыз. Расында бұл қазақ би өнерінің ең басты ерекшелігі. Ал қазақ биінің алғашқы сахналануы 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарымен тікелей байланысты. Дәлірек айтқанда, қазақ ұлттық кәсіби театрының қалыптасуымен тығыз байланысты. Ал бүгінде қазақ би өнерінің зерттелуіне, оның жүйеленуіне өз үлесін қосып жүрген қазақ ұлттық хореография академиясының оқытушысы Әнуар Сыдықова біздің бүгінгі кейіпкеріміз. Армысыздар, құрметті көрермен, бұл Серпін жастар бағдарламасы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Сіздерде жаттығу болып жатыр дейді ме, дайындық жұмыстары, иә? Иә. Түсінікті. Жалпы, енді би тақырып ол үлкен тақырып, дегенмен сіз оқытушысыз. Негізгі сіздің бағытыңыз ол ұлттық билер, иә? Иә, қазіргі таңда солай болып кетті. Ал қазақтың ұлттық билері, оның топтасуы, түрлері қазіргі таңда толықтырылып жатыр ма? Әрине, әрине. Жалпы қазақ бидің тарихы өте тереңде. Анау сақ дәуірінен бастап, біз осы Қазақстан аумағында би болды деген мәліметтер бар. Петроглифтен бастасақ. Әсіресе бұл жалпы биге, би ол көңіл көтеру үшін емес, би арқылы адам осы қоршап отырған табиғатпен, әлеммен сырласу, сөйлесу, оны қабылдау пластикалық тіл арқылы. Әсіресе ритуалдық билер болды. Түсінікті. Енді биден хабар жоқ ретін адам ретінде сұрағым келіп тұр. Мысалға, бізде қазақ биінде, қазақ билерінде негізгі қимылдар ол дененің қай бөлігімен байланысты? Негізгі, былай бөлуге болмай, билеген кезде бүкіл дене билейді деп айтуға болады. Бірақ қазақ биде өте әдемі қол қимылдар бар. Қол қимылы айналма деген қимылдан бастасақ, толқын дейміз, иә? Қайнар бұлақ дейміз, әрбір қимылдың өзінің атауы болады, әрбір қимылдың орындау методикасы болады. Соған келдік, осында деңгейге келіп отырмыз. Сондықтан қазақ бидің мектебі бар деп, қазір біз нақты түрде айта аламыз. Әрине ерлердің билері де бар, ер кісілердің қандай керемет қимылдары бар. Іліп алма, желдірме, шабыз, ат шабыз деген осы қимылдарға тән атаулары да бар. Сол қимылдарды біз мұра ретінде қолдан қолға, аяқтан аяққа сөзден сөзге береміз. Қазір осы келешектегі әртістерге, келешектегі педагог-хореографтарға біз осындай мәліметтерді жеткізіп отырмыз қазір. Сәлем бердік, да? Қолымызды, қос қол қалпында. Одан кейін қос қолдан толқын деген қимыл жасаймыз. Толқын. Толқын. Үш рет қайталанады, иә, бұл қимыл. Қол қимылы. Айналма. Жоғары айналу, ялу. Иә, одан кейін қолымызды ашамыз да, қос қол қалпына алып келеміз, иә. Толқын. Қазіргі таңда көп өзгерістер болып жатыр. Әр жердің әр түрлі халықтарының кейбір қимылдарын біз ұлттық қимылдармен үйлестіреміз. Бірақ үйлестірген кезде ең негізгі біз өзіміздің ұлттық болмысымызды ұмытпауымыз керек біз. Ол ұлттық болмысы неде жатыр? Ол характер дейміз, мәнер дейміз,
тек өзімізге тән, мысалы, ұлттық музыка әуен дейміз, оған сүйене отырып, біз Ресей мемлекетінің музыкасын емес, өзбек елінің музыкасын емес, тек қазақ ұлттық композиторларының музыкаларына қазақ биді қоямыз. Онымен қоса мәнер дейміз, өзіміздің ұлтымызға сай мәнерін жоғалтпауымыз керек біз. Және тақырыптар, көтерілетін тақырыптар. Онымен қоса, егер біз басқа билердің қимылдарымен үйлестірсек, ең негізгі мына қазақ биіміздің қимылдарының негізін жоғалтпауымыз керек біз, мәнін жоғалтпауымыз керек. Егер біз соны басымызда ұстап тұрсақ, ұлттық болмысын жоғалтпаймыз деп ойлаймын. Жалпы мен өмірімде қазақ биге келем деп ойым болған жоқ ондай. Өзім Алматыда хореограф училищені бітірген кезде балет әртісі ретінде бітірдім. Театрға, енді Абай атындағы опера және балет театрына жұмысқа тұрдым. Бірақ әртүрлі жағдайлармен мен сахнадан кетіп қалдым. Сондықтан мен одан кейін ұстазы жолға түстім. Неғұрлым осы қазақ биді терең зерттесек, соғұрлым бір үлкен бір махаббат туылады ішінен. Неліктен? Өйткені әрбір қимылдың мағынасын түсінесің, әрбір қимылдың қай себеппен пайда болғанын түсінген кезде бір артымызда үлкен ата бабаларымызға осындай мұра қалдырып кеткеніне бір алғыс туылады да ішінен. Сондықтан бұндай ойға келген кезде, осы қимылдардың мәнін түсінген кезде, не үшін, қандай себеппен бұндай қимылдар пайда болып деген кезде, осындай ойға келген сәтте, әрине, бұны әрі қарай, бұны қалдыру керек, бұны артымызда келе жатқан ұрпақтарға беру керек, жеткізу керек деген ойға келеміз. Түсінікті. Енді нақты көзіммен көрім көп тұр. Мысалға, қазір осы билеп жатқан дүрістің кезінде қандай би, қандай қол қимылдары, қандай мағына беретін түсіндік бере аласыз ба? Қазір біз кішкентай кішігірім этюд көрсетеміз. Бұл этюд арнайы қол қалыптарына байланысты, соған байланысты этюд көрсетіледі. Бұл жерде қыздар қолдарында тостаған ұстап тұрғандай, қос қол дейміз, бірге жұмыс істейтін. Мынаны біз үлкен сыйлық, сахналық қалып деген әрбір қалыптың өзінің атауы болады. Одан кейін біз не істейміз? Одан кейін қолымызды өрнектен үлкен сыйлыққа. Өйткені біздің халқымыз енді сондай ашық халық, қонақты жақсы көретін халық. Қонақ келген кезде құты келеді деген ондай сөзіміз бар. Сондықтан жалпы халыққа келген кісілерге ашық болу керек. Ашық болған кезде біз сыйлықты бір-бірімізге сыйлыққа өте жақсы көреміз. Сондықтан сол биде де сол көрініс тапқан. Айтып отырмын ғой, әрбір қимылда, әрбір қалыпта өзінің бір нақты түрде ойы болады, мағынасы болады, мәні болады. Сондықтан би орындалған кезде қимыл үшін емес, қимыл ол бір әрекетті, бір ойды жеткізу үшін орындалады. Сондықтан қазір қыздар билеп берсін. Бұл кішігірім ғана этюд, би емес деп, би деп айтуға да болмайды. Былай кішкентай кішігірім этюд. Осы арнайы қол қалыптарға арналған. Бастаймыз, қыздар. Болады. Қане. Қызық біздікі. Көп еңбек ету керек. Жалпы әрбір қай кәсіпті алсақ та бір дәрежеге шығу үшін әрбір бірінші ол еңбек.
Менің жалпы жұмысым 8:30 басталады. Арасында окно дейміз ғой, нелер бар, бірақ кезде 8:30 бітіреміз кешкі. Өйткені репетиция, кешкі репетициялар болады. 8:00 дейін жұмыс істейміз. Сондықтан күні бойы жұмыстамыз. 12 сағат, енді тура 12 сағат шықпайды, бірақ та таңертең келеміз, кешке кетеміз. Мамандығымыз негізгі қимылмен байланысты ғой. Кішкентай жастан бастап олар осы балет залында, мына балет гимнастика дейміз, ол жерде жасалатын жаттығулардан бастап, одан кейін станоктың қасында қаншама қимылдар бар, залдың ортасында, оның ішінде секірістер бар. Ал балет, келешекте балет әртістер, қыздар пуантаға тұрады, қаншама қимылдар бар. Сондықтан әрине физикалық тұрғыда өте мықты балалар болу керек, денсаулықтары мықты болу керек. Әрине мына осы академияға түсу үшін әрбір баланың балетке де икем болу керек. Олар үлкен емтихандардан өтеді. Бұл жерге, бұл кәсіпке арнайы талант, дарын болу керек және икем болу керек. Сондықтан әрбір бала бұл жерге түсе алмайды осы оқу орынға. Бірақ егер түссе, менің ойымша, мына осы академияда алған білімдері оларға бір алдарына бір үлкен жол бере алады деп ойлаймын. Мәдениет дейміз ғой, бізде бір домбырашы шығады, бір күйші шығады. Андай топтық билер онша дамыған жоқ. Бірақ та жоқ болды деп айтуға болмайды. Олар болды. Көптеген этнографиялық мәліметтер бар, оны дәлелдейтін. Петроглифтерді алсақ, тастағы, тастың үстінде жазылған суреттер. Ол жақта қаншама билердің түрлері болды деп біз айта аламыз. Сондықтан би болмады деп менің ойымша айтуға болмайды. А қазіргі таңда мысалы 20-ші ғасырға келген қимылдардың көбісі қалай жетті? Неге олар бар? Неге Шарапайымыз сахнаға шығып қазақ биді паш етіп көрсетті? Ол бостан бос емес қой, бойында болған нәрсе ғой. Сондықтан менің ойымша әуен сияқты, өлең сияқты біздің халқымызға да би де тән деп ойлаймын. Қазақ биіміз табиғатпен тығыз байланысты. Сондықтан жалпы арнайы қалыптар, мысалы бүркіт қанат дейміз, қомдану дейміз, ботамойын дейміз, табиғатпен қатты байланысты. Өсімдік әлеммен, жануар әлеммен, егер табиғатты алсақ, қол қимылы толқын Шарапайымыздан қалған мысалы, бізге дейін жеткен. Қол қимылы қайнар бұлақ дейміз, жалын дейміз. Әрбір қимылдың, айтып отырмын, әрбір қимылдың өзінің атауы болады, оның орында әдістемесі болады. Сондықтан мен айтып кеттім ғой, жалпы не ғұрлым мен қазақ биді терең зерттесем, со ғұрлым бір ішімнен бір үлкен махаббат туылады. Не деген біздің қазақ биіміз әдемі өнер. Өзінің мәні бар, өзінің сұлулығы бар, өзінің мағынасы бар. Сондықтан бұл біздің мәдениетіміздің бір үлкен бөлігі деп айтуға болады. Сондықтан оны қадірлеу керек.
оны сақтау керек, оны ары қарай дамыту керек. Егер біз осы өткен уақытта қалған үлкен балетмейстерлердің концерттік миниатюраларын мұра ретінде қалдырсақ, және біз өзіміз осы мұраға сүйеніп, өзіміздің бір қойылымдарды осы уақытқа сай ғып әрі қарай дамытсақ, онда сақтау және дамыту деген екі жолмен келе жатсақ, онда менің ойымша қазақ бидің келешегі өте жақсы болады. Бірақ ең негізі сіздердің ең басты жаңалықтарыңыз сол жаңағы нано-катализатор сонда пайдалану. Құрметті көрермен, біздің келесі кейіпкеріміз Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің магистранты, гидрлеу әдісіне арналған нано-катализаторлардың авторы Апазова Зияда. Апазова Зияда негізі магистрант болғанымен ол кәдімгі осы университет қабырғасында ашылған химиялық зерттеу және технологиялар ғылыми зерттеу институтының ғылыми қызметкері. Енді нано-катализатордың қандай артықшылығы бар әдеттегі катализаторларға қарағанда? Әдеттегі катализатордың артықшылығы катализаторды, әдеттегі қарапайым катализаторды біз үлкен көлемде қолданамыз. Нано-катализатор кішкентай бөлшегін ғана пайдалану арқылы жұмысын жылдамдату болып табылады. Химия ғылымына үйде әкем мен ағам химия ғылымында, химия саласында солардың арқасында қызығушылығым негізі оянды. Ағам оятқан тұғын, әртүрлі химиялық жеңіл жолдармен түсіндірді бастапқысын. Содан қызығушылығым оянып, химия саласына келдім. Қазір сонда қандай реагент қосып жатырмыз мұнда? Бұл натрий боргидриді. Бұл гидрлеу процесінде катализатор ретінде пайдалану үшін біз нано бөлшектерді алу үшін осы реакцияны жүргіземіз. Біз нано бөлшектерді қандай бастапқы шикізаттан бөлеміз негізі? Негізі бұл процесті жүргізу барысында шикізат көзіне күріш қауызын пайдаланып, күріш қауызының көмірін пайдаланамыз. Активтелген көмірін. Күріш қауызынан алған белсенділігін көмір, соған жаңағы натрий боргидридін қосқан кезде. На палладий хлорын әжерде. Реакция жүріп атыр. Сонда қандай нано бөлшек бөлім шығады? Палладийдің. Нано бөлшектерді. Палладийдің өзінің бөлімі шығады. Бұл реакция жалпы қанша уақытқа негізделген? 6 сағатқа негізделген. Бұл процесс 6 сағат жүреді. 6 сағат жүргеннен кейін сүзіп аламыз. Сүзгіш воронкада сүземіз. Осын кептіргіш шкафта 110 градуста 1 сағат көлемінде кептіріп аламыз. Кептіру процесі кезінде қандай зат алуға болады жалпы? Біздің бастапқы бөлшегіміз, нақты қолға жаңағыдай аламыз дегеніміз нано бөлшек. Палладийдің нано бөлшегін кептірілген күйінде таза қолдануға болатын аламыз. жылдың бірінші айынан бастап нәтижелер бола бастады. Жақсы көрсеткіштер ала бастадық. Әр жұмысты бастаған кезде оның көлемі, жаңағыдай салынатын заттарының көлемін біз өсіріп отырамыз.
біз бағана айтқан жаңағы палладий нано бөлшектерін одан кейін сіздер гидрлеу үдерісіне саламыз дедіңіздер. Осы гидрлеу үдерісін толыққанды түсіндіріп берсеңіздер, гидрлеу деген не нәрсе және ол жалпы қай салада қолданылатын нәрсе? Гидрлеу дегеніміз енді біздің бұл жұмыстың мақсатымыз қанықпаған көмірсутектерден нано бөлшектерді пайдаланып қанықпаған көмірсутектер алу болып табылады. Нано бөлшегімізді пайдаландық іше және қанықпаған көмірсутегімізді араластыру арқылы магнитті мешалкада және тоқ жіберу арқылы гидрлейміз. Гидрлеу барысында екі түрлі зат түзіледі. Ол бірінші қою және сұйық болып бөлінеді. Сұйығы біздің алға қойған мақсаттағы жаңа алатын қаныққан көмірсутегіміз. Қаныққан көмірсутегімізді мұнай өнімдерінің саласында пайдаланамыз. Сонда бағана сіз айтқан гидрлеу үдерісі осы мына реактордың ішінде жасалады, жүзеге асады, иә? Жүзеге асады. Енді қандай температурада және қандай қысыммен жасалу керек жалпы? Бұл жұмыстың барысы 150 градус температурада жасалады. Қысымы 10 атмосферада қысым беріліп, әрі қарай жұмыс 6 сағат бойына жүзеге асады. Сонда осы гидрлеу әдісінің нәтижесінде сіздер екі түрлі консистенция аласыздар, иә? Қою және сұйық. Нәтижесінде алынған екі зат, екі түрлі зат, екеуі де қолданысқа пайдалы заттар ма? Бірінші алатын сұйық затымыз біздің қаныққан көмірсутегіміз. Оны біз пайдаланамыз. Ал екінші қалдық зат ретінде. Қалдық зат ретінде ол тұнбасы. Содан бөліп аламыз. Тұнба мен сұйығын бөліп сүземіз. Қазіргі мұнай өндірісінде, терең өңдеу өндірісінде қолданылатын үдеріске қарағанда сіздер қандай техникалық, технологиялық ерекшелікпен артықшылыққа ие болып отырсыздар? Бұл жерде тиімді әдісі нанокатализаторды пайдалану болып тұр. Нанокатализаторды пайдалану барысында көптеген жетістікке жетуге болады. Экологиялық тұрғыдан өте тиімді. Өйткені экологиялық таза өнім болып табылады. Бұл жұмысты енді әлде де жетілдіруіміз қажет. Бұл әлі орта шетінде жүр. Әрлі зерттейтін жақтары бар. Біз үлкен дәрежедегі пайызын алсақ, сол кезде патентке ұсыныс жасармыз.